Сайлау алды науқан маусымның 26-сынан бастау алды. Содан бері селолық округа әкімі лауазымына тағайындалуға ниеттенгендердің саны 237-ні құрапты. Олардың небәрі 74-ті саяси партиялардан ұсынылған. 163-і болса басшы рөліне өз-өздерін лайық деп танып отыр. Кандидаттары түрлі сала өкілдері. 110 адам мемлекеттік қызметте жұмыс істейді. Оның ішінде 43-і дәл қазір ауылдық округ әкімі ретінде тер төгіп жүр. Барлығы бірдей қызметін жалғастырмақ ниетте. Тек біреуі ғана өзі басқаратын селолық округті басқасына ауыстыруды жоспарлауда. Үміткерлердің 37% бюджеттік ұйым мамандары, тағы 5% коммерциялық құрылым өкілдеріне тиесілі, ал 6 адам уақытша жұмыссыз. Один кандидат является выпускником государственной программы «Болашак». Үміткерлердің арасында «Болашак» бағдарламасының түлегі бар. Ол Уәлиханов ауданына қарасты Қайрат селолық округіне сайланбақшы. Кандидаттардың жоғары біліміне келетін болсақ, 38% педагогтар, 17% заңгерлер, 15% экономистер құрайды. Ал 19 адам ауыл шаруашылығы саласының мамандығын игерген. Тұрғындар сайлау кезінде кандидаттың мамандығына еңбек өтілі тәжірибесі мен жасына қарайтыны айдан анық. Бұл ретте ең жас үміткер 27-де екен, ал үлкені 62-ден асқан. Шілденің 9-ы үміткерлерді ұсыну кезеңі аяқталды. Десе де 237 адамның барлығы бірде келесі кезеңге өте алмады. Тексеріс барысында 14 азаматтың құжаттары талапқа сай келмейтіндігі анықталды. Бүгінде қалған кандидаттарды тіркеу жүргізілуде. Өз-өздерін ұсынған кандидаттар тұрғындардың кемінде 1%-нің қолдауына ие болуы қажет. Үміткерлердің 98-і халық арасында қол жинап, арнайы қағазды тапсырды. Алайда тек 81-і ғана ауылдағы ағайынның қолдауына ие болды. Сөйтіп тағы 17 адам шеттетілді. Қалғандары тіркеуден шілденің 14-і кешкі 6-ға дейін өтіп үлгеруі қажет. Тіркеу кезеңі өз мәресіне жеткен соң үгіт-насихат жұмыстарына рұқсат етіледі. Науқан шілденің 24-іне дейін жалғасады. 9 күннің ішінде кандидаттар жадынама таратып ауылдарды аралап, өздерінің бағдарламаларын жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында жариялауы қажет. Шығынның барлығын мемлекет өтейді. Селолық округ әкіміне үміткерлерге 220, ал аудандық маңыздағы қала әкімдерінің үміткерлеріне 230 мың теңге төленеді. Естеріңізге сала кетейік, шілденің 25-і өңірдегі 70 ауылдық округ пен Мамлютка қаласының жаңа әкімі сайланады. Қазіргі басшыларының 61-інің жұмыс істеу мерзімі аяқталыпты. Тағы 10-ы өз лауазымдарын уақытынан бұрын босатқан. Сайлау науқанына облыс бойынша 218 елді мекеннің азаматтары қатыспақ. Алайда 54 селода арнайы учаске жұмыс істемейді. Бұл ретте уайымдаудың қажеті жоқ, тұрғындар жақын маңдағы ауылдарға жеткізілетін болады. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.